Ассаламу алейкум, құрметлі ұқушылар. Бүгін біз сіздерменен 13 қылас өзбексін тарихының екінші темасын басылаймыз. Темамыз Түркістанда Совет Хакимиятының мәжбүрей түрде орнатылуы әмде бачебеклер диктатурасы. Бүгінгі темамыз 1917 жылғы Актияр вақияларына вақияларын менен байланысылы. Яғни, россия империясы февраль айында менен уақытша үкімет түзілген еді уақытша үкімет дәсілік уақытта григорий Любов онан кейін киренскийлер басқарып тұрған еді бірақ бұл уақытлары және революцияға таярланып жатыр еді яғни москва петроград қалаларында советлерінде петроград қалалық советлерінде большевикілер көпшілікті құрап қайталдан Және бір мәртебе революция шөкілместіріп, Әкеметті бөзілер елімекші еді. Хам сұны әмелге асырды. 1917- жылы 24 октябрден 25 октябрге өтер үтінде құралданған жүмішшылар, Петроград гарнизонының салдатлары һәм Балтық плотның матрослары қысқы сарайға басырып кірді, хәм, уақытша үкімет өткеріп жатқан мәжіліс мәжіліс өткеріп жатқан уақытта оларды қамаққа алды көпшілігі басқа жақлар шетелдерге де қашып кеткендері де болған мәселен Керенский сол уақытта россияның уақытша үкіметінің басшысы шетелге қашып кетуге үлгерген демек ә, ертесі күні бүткіл россия советінің екінші съезі болды бұл жерде уақытта большевиклер ашшылық болғаннан кейін эсерлермен біргелікте съез рді Осы съезде екі декрет қабыл етті яғни екі бүжет қабыл етті бірінші тұнышылық хақында декрет бұл тұнышылық хаққында декреттің мәнісі 1917 жылы елі бірінші жаһан ұрысы дауам етіп жатыр еді сол себепті халық ә, россия халқы бұл ұрыстан шаршаған еді бірақ россия империясы менен уақытша үкімет уәкіллері де бұл ұрысты дауам ете берген сол себепті де большевиктер хакімет басына келгеннен кейін тыныштық хақында декрет қабыл етіп ұрыстан шығуын жариялаған екінші декрет бұл жер хақында россия империясы ірі жер иелігіне тикарланған жәм мемлекет еді яғни помещиктер иелеп тұрған жерлердің көпшілігін ал жер хақында декретте жер диханлардың мүлкі деп жарияланды демек осындай жетер қабыл етуні себебінен халықты өзіне қаратып алуға әрекет еткен сондай ә, ақ халық комиссарлар советі жаңаша үкімет ендігіден былай мемлекет басқарушы орғынды халық комиссарлар советі деп аталатын болды оның басшысы владимир ильич ульянов яғни ленин басшылығында халық комиссарлар сәйбеті шөкілместіріледі. Демек, хакиметті бәлчебеклер өз қолына алды. Бұл уақиялар Түркістанға да өзінің үлкен тәсірін етті. Яны Түркістан бұл уақытлары Россияның колониясы еді. Актияр аударыспағы Түркістанға 27-ші жетіп келген бұл хаққында қабар. Хәм, тез арада Ташкент Советі жұмышшы Ташкент Салдатларды қозғалан көтеруге шақырады ham 28-ші октябрь күні Ташкеннің жаңа қаласында совет ә, большевиктер хакимиятты қолына алу үшін ұрыс баслайды яғни бұл уақытта түркістан үлкесін бас комиссар етіп уақытша үкіметтің үкімет ә, тарапнан тайынданған Карабиченкоға садық армия менен большевиктер арасында күрес болған Күрес 4 күн дауым етіп, Бальчевиклер хакиметті өз қолына алады. Бальчевиклер хакиметті елегенінен соң, Түркістанда да ғумет шөкілмесі керек болған. Сол себеплі, Түркістан жүмірші амсалдат дебудатлар сабиетінің үшінші СИЕЗ-ді өткерілді. Бұл СИЕЗ 1917 жылы 15 -ші, 22 жигмай аралғында болып өткен съезде түркістан үлкен халық комиссарлар советі түзілген нәсепкі уақытлар большевиктер азшылықты құрағаннан кейін олар сол сср партиясымен біргелікте халық комиссарлар советін өкеместірген халық комиссарлар советі дегеніміз не халық комиссарлар советі қазіргі уақытта алатын болсақ министрліктер дегенде мәннатады бір мың тоғыз жылға шекем, министрліктердің орнына халық комиссарлар советі деп келген ал кейін ала министрліктер деп айтылған яғни совет ми... совет министрі деп айтылатын болған алдыңғы уақытлар демек дәстепкі уақытта атамасы халық комиссарлар советі яғни үкімет оның сегіз ағзасы эсер партиясынан тұрған ал жеті ағзасы большевик һәм максималистерден тұрған халық комиссарлар советінің басшысы болып большевик кәсібі суретші болған калесов сайланған һәм әскери комиссар етіп оның шәкірті перфилев сайланған бұлардың барлығы яғни халық комиссарлар советінің ағзаларының барлығы орта maғlumатлы адамлардан ибoрат болған енді жергілікті халық қандай баха берді яғни россиядағы уоқеаларға һәм түркістандағы өзгерістерге жергілікті халық енді былай алып қарайтын болсақ Түркістанда өзгерісілі жергілікті халыққа ешқандай нәтижеге алып келмеді яғни ешқандай жергілікті халық бұл басқару қатынастырылмады 5%-ті құраған рус қалқы өздері хакимиятты еліп алған еді яғни жергілікті халық халық уәкілдерінен болған жергілікті мүлі партиялар бұлар шорай ұлама haм ислам исламяшылар бірінші шорай ұламашылар октябрь аударыспағынан соң большевиклерді қолдап қуатлаған бірақ шорай исламшылар мүлі орайды орайда тиа көпшілік тұрайтын жәдитілерден тұрған шорай исламшылар менен бірге ісдесуге яғни менен бірге ісдесуден бас тартып өзінің резиденциясын ташкентнен қоқан қаласына көшірген солай етіп жергілікті халық та екі түрлі баға берген айрымдар қолдап батласа айрымдар яғни алға ілгерілеуші жәддитлер оларға оларды қолдап қуатламаған ташкентте кейін ала шорай ә, ұлама жәмиетінің бастамасы менен бір жылы 12 екінші ноябрь он һәм 15 ноябрь аралығында түрлі мұсылман топарларының бірлескен кеңесі өткерілген яғни бұл кеңесте бірінші мәселе текі мәселе түркістан түркістанда хакмият түзу қандай болу керек деген мәселе тұрған яғни шорай исламшылардан иборат болған алға ілгерілеуші жәдитілер мәселен оларға алатын болсақ фытрат ә, сондай ақ яқ... ә, бихбуди убайдулла хожа асадулла шорай исламшылардың ағзалары болған олар мұсылман үлкен мұсылмандар орайлық кеңесінің көпшілігін құраған олар түркістанда автономия құқығын беруді талап етіп шыққан һәм коалициялық үкімет яғни жегіліклі халықпенен хакмиятты бөліскен халда бірлескен коалициялық большевиктер коалициялық үкімет шөкілмесі керек деген идеямен шыққан бірақ шорай ұламашылар шерал лапин басшылығындағы шорай ұламашылар бұған қарсы болған демек бүгінгі өткен темамыз 1917 жылдағы россияның россия өлкесінде болып өткен октябрь бағы хаққында болып өтті бірінші сөз бұл жерде hәр қилы ә, алмасулардан кейін ташкендегі уақиялар хаққында айтылды бір бірқатар партияларға сүніп беріп өтпекшімен әзір. яғни эсерлер партиясы яғни жаңа айтып өттік советте текарынан большевиктер мен эсерлер көпшілікті құраған деп эсерлер партиясы бұл бас әріптерінен алынған с ра әріпінен алынған яғни социал революциялық партиясы деп айтылады олар текарынан диханлардың мәтін қорғаушы топар саптаады яғни yani, диханның мәтін қорғаған екінші бір партия большевиктер партиясы бір жылы россия социал демократиялық жұмысшы партиясын көпшілікт құраған топары өздерін өз алдына бір партияға бөлім шығып ленин басшылығында большевиктер партиясын түзген яғни большевик деген мәнісін ұнатады көпшілік мәнісін аңатады олар кейін ала партиясына бөлім шыққан яғни социал демократиялық партиясын көпшілік құраған бөлімі бұлар коммунистлер яғни большевиктер ол 1991 жылға шекем сср да хәкімият басында тұрған Максималистлер бұл уақытлары мәмлекет үзімін сынға алып түп диқардан радикал түрде өзгерістер талап етуші топарды ол уақытлары максималистер деп атаған сондай ұсындай ә, партиялар хаққында біздер ә, сөз етілді енді түркістан өлкесінде халық комиссарлар советі түзілді жаңа айтқанымызда, бұған Қара, бұлай алып қарайтын болсақ халық комиссарлар советі жаңа айтқанымыздай жергілікті халық vәкілlері дәstlabkі уақытта халық комиссарлар советінің басқарушылығына қатнастырылмаған ham екі ә, жергілікті мilliy партиялар хақында айтып өттік Шорай исламия Шорай Улама. бұлар исламияшылар яғни sшорай исламия шөлкемі яғни партиясы тиарнан жәдиілерdan iborат болған екінші шорай уламашылар бұлар шариат нызамарын тікілеуге әрекет еткен ә, топар бірақ кейін алла башылығында ташкен топары большевиклерді де қолдап қуаттаған демек ә, бүгінгі темамыз жұмағына жүмағ, жетті енді сілерге берілетін үйге тапсырма бірінші үйге тапсырмамыз сабақылықтың 13-14 он төртінші бетлеріндегі сұрауларға бересіз яғни yani, он үшінші он төртінші бетлерде сұраулар бар екінші төмендегі кестені толтыруыңыз керек болады яғни ти сәнелер мәселен он бесінші жиырма екінші ноябрь сәнесі сондай ақ он екінші он бесінші ноябрь сәнелері яғни бұлар жаңа айтып өткеніміздей мәселен біреуіне жауап беретін болса жиырма жетінші октябрь яғни ташкент қаласына хабардың яғни октябрь ада жетіп келуі сондай сәнелерге сілер жауап беруіңіз керек болады hәм уақия бұл дәуірде һәм оның есілген нәтиже хаққында жауап беруіңіз керек болады демек бүгінгі сабағымыз жұмағына жетті Ендік сабақ көріскенше қош сау болыңыз